Қайырлы күн, қымбатты көрермендер, жетісу арнасында талқы әлеумет хабары. Біздің бүгінгі тақырыбымыз баспана мәселесіне қатысты. Елбасының әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру бастамасына орай жаңа міндеттер айқындалды. Ол қандай міндеттер және үйлі болсам деген халықты қандай өзгерістер күтіп тұр? Бұл сұрақтарға арнайы мамандар жауап беретін болады. Таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Ұлттық банк Алматы облысы бойынша филиалының бөлім басшысы Бағлан Диханчинов, сондай-ақ Тұрғын үй құрылыс жинақ банк Алматы облыстық филиалы директорының орынбасары Қуандық Нұрғалиев. Студиямызға қош келдіңіздер. Тақырып түсінікті болса, сұхбатымызды бастайық. Ең алдымен жаңалықтан бастайық. Мемлекет басшысының 7-20-25 атты жаңа бағдарламасы жайлы айтып берсеңіз. Осы бағдарлама жайлы мен айтып берейін. Қазіргі таңда әрбір отбасын жеке өзінің баспанасымен қамсыздандыру ол мемлекетіміздің алдында тұрған өзекті бір мәселелердің бірі болып табылады. Сондықтан да Қазақстан Республикасы президентінің 5 әлеуметтік бастамасы шеңберінде Ұлттық банкі 7-20-25 әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктері атты бағдарламасын әзірлеуге кірісті. Яғни бұл бағдарламаның жауапты орган ретінде осы Ұлттық банк белгіленді. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты осы көпшілікке ипотекалық кредиттеуді қолжетімділігін арттыруға бағытталған бұл бағдарлама. Мемлекет басшысы талаптарына сәйкес бұл бағдарлама сібілетінде жылдық 7%-ден аспау тиіс, 25 жылға дейін 20% бастапқы жарнамен осы кредитте берілуі тиіс ипотекалық. Енді салыстыра айтайықшы, осыған дейін қалай болды? Салыстыра кететін болсақ, мысалы қазір кезде екінші деңгейлі банктердегі ипотекалық кредиттерді алатын болсақ, олар 14-16%-бен береді мысалға. Бұл бағдарлама 7%-бен мақсат осылай. Бірден екі есеге түсіп тұр, төмендеп тұр, үлкен жеңілдік. Сонымен қатар, қазір кезде банкілер бастапқы жарнаны, баспананы алу кезде бастапқы жарнаны 30%-ден 50%-ға дейін талап етеді. Бұл бағдарлама 30%-дің өзі белгілі бір бағдарлама арқылы, иә? Бұл бағдарлама 20%-ды ғана талап етеді. Сонымен қатар, басқа да талаптарына келетін болсақ, Ұлттық банкі бұл бағдарламаны қазір кезде әзірлеп жатырмен айтқанда, және де өткен бағдарламалардың сәтті тәжірибесін қолдана отырып, қазір әзірлеу барысында. Сонымен қатар осы бағдарламаны іске асыру кезінде қаржылық инфрақұрылымды да атап өту қажет. Өйткені қазір кезде халқымызды барынша қамтамасыз ету, халыққа қызмет көрсету, ипотека кредиттері тәжірибе беруді тәжірибесі бар, ол тек қана екінші деңгейлі банктер болып табылады. Сондықтан бұл бағдарлама екінші деңгейлі банктер арқылы жүйеге асырылатын болады. Және де тағы бір айтып кететін жайт, ол Ұлттық банк осы бағдарламаны іске асыру кезінде 4 кезеңді айқындап отыр. Бірінші кезеңде банктер мен қор нарығының мүмкіндіктерін барынша пайдаланып, ипотекалық кредиттерді секюритилендіру болып табылады. Ол үшін Ұлттық банкі қазір жақын арада Ұлттық банкіге 100% еншілес арнайы компания құратын болады. Оған ол компания қаражат тартумен айналысады. Екінші кезеңде бағдарламаны тиімді іске асыру үшін осы компанияға қаржылық агенттігі ретінде тануын білдіреді. Ол дегеніміз осы қаржылық агенттігі, осы арнайы компанияның жұмысында белгілі бір салықтық жеңілдіктер қарастырылады. Бағлан, сөзіңіз ауызыңызда, 3-4 кезеңді қазір кейінірек айта жатармыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, ұялы байланыспен шығып тұрмын деп тыңдап көрейік. Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Құрметті мамандар. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, сұрағыңыз. Иә, тыңдап тұрмыз. Құрметті мамандар, сізге сұрақ. Менің бар, тұрмын Ә
Дауысыңыз естілмей жатыр. Тағы қайталап айтыңызшы сұрағыңызды. Алло. Тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей байланыстасыз. Теледидар дауысын басып, тікелей бізбен байланысқа шықсаңыз. Шығып тұрмын, сөйлеп тұрмын ғой. Иә, сұрағыңызды қайта қайталаңыз. Алар приватизацияға қатысты. Алло. Приватизацияға қатысты. Енді басқа қалаға тұрмысқа шығып, енді осындай бағдарламаға қатысайын десе, ана бұрынғы приватизация қатысқан кездегі недері компьютерден шыға береді, баспанасы бар деген сияқты. Тұрмыс құр басқа қалаға кетті, балам оқуды бітіріп басқа қалаға кетті. Енді осындай жастар бағдарламасына қатысайын десе, ана документ жинаған кезде баспанасы бар деп шыға береді. Енді ол приватизация кезінде ол әке шешесін үйде болды ғой, сол кезде ана құқықтардың бәрін қолдады. Енді қайта қайта осындай мәселе шыға береді. Бұл сол үшін ешбір бағдарламаға қатыса алмай жүр. Өз бетімен жанұя болып кетті ғой. Осыған қандай бір жол салып бересіздер? Қатысып осындай бағдарламаларға қатысуға мүмкіндіктері бар ма, жоқ па? Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Бұған қайсың жауап бересіз? Енді мен жауап берейін. Мен бұл жерде балаңыздың ол бұрынғы сіздердің приватизация жасаған кездегі үйдегі үлес мөлшері қандай, үлес салмағы қандай? Бір, екіншіден бұны заң мамандарына жолығып, ары қарай өзінің сол үлес салмағын шығарып алу жөнінен жұмыс жасау керек. Енді бұл жерде біз қазір заң маманы емеспіз ғой, сіздерге менің бүгінгі жұмыс істеп отырған практикадағы біз осы жағдайлармен кездесіп жүрміз. Бірінші, ең бірінші үлес салмағын анықтаңыз, екінші заң мамандарына жолығу арқылы шешуге болады. Ешқандай кедергі болмайды, ары қарай балаңыздың кез келген мемлекеттік бағдарламаға қатысуға мүмкіндігі бар. Ол үшін арнайы мамандарға жолығу керек екен, сұраққа жауап бердік деген ойдамыз. Енді Бағлан, сөзіңізді жалғастырсаңыз. Ал енді үшінші кезеңге келетін болсақ, осы бағдарлама әркімге үлкен жеңілдік беретін, мемлекет тарапына үлкен бір қалай айтса болады, үлкен бір қадам болып табылады. Бірақ та бұл дегеніміз, бұл бағдарлама масылдыққа жол бермеуге тиіс. Яғни ол дегеніміз халықтың санасында, ойында осы бағдарламаға кіруге тегін болады, ешқандай төлемеге болады, қайтармауға болады деген ондай ойлар болмау тиіс. Өйткені бағдарлама болашақ борышкерге, болашақ қарыз алушыға осы төлем жасау қабілеттілігіне талап қояды. Яғни ресми кірісін дәлелдей алатын Қазақстан Республикасы азаматы осы бағдарламаға қатыса алады. Осы банктердің қазір кезде жуық шамамен алғанда өлшем шарттарына қарайтын болсақ, бұл бағдарлама бойынша мысалға үй алатын мүлкіңіз 7 миллион теңге болатын болса, оның ай сайынғы төлемақысы 50 мың теңгеден аспауы тиіс. Ол дегеніміз әрбір жұмыс істеп жатқан азаматымызға қолайлы екені сөзсіз деп есептеймін. Енді бұндай сомамен есептейтін болсақ, шамамен неше жылға шығады? 25 жылға дейін ғой. 25 жылға дейін. 25 жылға неге үлкен осындай мерзім? Өйткені оның ай сайынғы төлемдері азаю үшін, халыққа қолжетімді болу үшін. Тапсырма сіздерге міндет түсінікті. Сұрағымды кейін жалғастыра жатамын. Көрерменнің сұрағын тыңдап көрейік. Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Ал, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен ана... Бізге көрермен дауысы естілмей жатыр. Қайта сұрағыңызды қайталасаңыз. Байланыстасыз ба, қымбатты көрермен? Байланыс үзіліп кеткен сияқты, қайта хабарласа жатар. Енді... Нақты тапсырма берілді, міндеттер, мақсат, айқын. Енді бұл қашан жүзеге асады, күшіне қашан енеді бұл бағдарлама бойынша? Енді қазіргі кездегі мәлімет бойынша осы бағдарламан талаптарын, бүкіл барлық талаптарын осы ағымдағы жылдың мамырын соңына дейін қабылда бекту жоспарланы отыр қазір кезде. Және бұл бағдарламаны іске қосу осы 2018 жылдың, яғни осы биылғы жылдың екінші жарты жылдығынан бастап осы
іске асуға, іске қосуға жоспарланып отыр қазір. Енді сол мамыр айына дейін алып алғандар баспанасын сол бұрынғы пайыздық көрсеткіш бойынша төлей береді, иә? Бағдарламаға еш қатысы болмайды, оларға ешқандай жеңілдік болмайды, иә? Оны енді айтып отырмыз, ол қазіргі кезде бұл бағдарламаның талаптары қазір нақтайтын, өйткені ол қазір мемлекеттік органдармен, қоғамдық бірлестіктермен тиісті. Екіншіден банктілермен барлығымен ол қазір талаптардың барлығы талқылануда қазіргі кезде. Сондықтан оның барлығы нақты қай банктер бұл бағдарлама бойынша жұмыс жасайтыны да белгісіз. Оны да белгісіз, өйткені осы мамырдың соңына дейін күтуге тура келетін болады. Егер бекітілген жағдайда сол бағдарлама бойынша жұмыс жасауға келісім берген жаңағы банктер тізімі тек осы пайыздық мөлшерлеме бойынша береді, иә? Одан жоғары беруге дұрыс айтасыз. Құқығы болмайды, дұрыс айтасыз. Иә, бұны біліп жүргені дұрыс. Көрермендердің өйткені көрінген таудың алыстығы жоқ дейді, мамыр айы мен әніміне дегенше келіп те қалды. Енді тағы бір қоятын сұрақ, қазір Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне келіп салым салып үй аламын деушілер көп па? Жалпы соңғы көрсеткіштермен сандарды сөйлетсек. Енді бізге талап білдіріп, жаңағыдай ақшаларын жинақтап үй алуға тұрып атқан біздің банктің системасы бойынша 1 100 000 адамнан асады. Есеп шот ашып, ақшасын жинақтап атқан адамдар. Енді бұл сан әрі де өсе береді деп есептейміз. Жылдан жылға өсіп келе жатыр ғой. Мүмкіндікте көп қой, үй алуға, иә, жеңілдіктер. Мүмкіндікте көп. Мысалы, былтырғы жылғы есепті алатын болсақ, 17 жылы бізде 71 427 адам осы ипотекалық пайыз несие алды. Суммасы 229 миллиардтың көлемінде. Былтырғы жылы біздің банк, мына Қазақстанның банктерінің арасында 76% осы ипотекалық несие берген банк біздікі болып есептеледі. Сөзіңіз аузыңызда, тағы бір көрермен сұрағын тыңдап көрейік. Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сұрағыңыз. Алло. Саламатсыз. Саламатсыз, айтып жатқан жоқ қоймаған. Тыңдап тұрмыз, сіз теледидар дауысын басып, бізбен ұялы телефон арқылы тікелей байланысқа шықсаңыз. Саламатсыз ба. Мен сізге айтайын дегенім, міне қазір балалардың бәрі жас балалар, 84-ші жылғылар. Менің 8 балаларым бар. Бір сотқа алу үшін бәрін чёрный списокке қойып қойған. Солар қазір осы программамен үй ала ма? Но Каспи деген банк шықты, сот қалса да, немене алса да бәрін чёрный списокке қойып жатыр. Яғни несие төлемеген үшін, иә? А? Несиені уақытылы төлемеген үшін, иә? Иә, төлемегені үшін. Енді бұлардың қазір қазақтардың 5 миллионға дейін бәрі чёрный списокта. Осындай программаға кіре алмай қаңғып жүрген қазақтар өте көп. Сондықтан осылар қандай чёрный списокты жабу керек екен? Елбасы айтып жатыр, біз банктің бәріне поддержка беріп жатырмыз, бюджеттен бәрін жауып жатырмыз. Олар халыққа кішкене поддержка берсе, осы чёрный списоктан алса жастарды. Олар қазіргі ипотека арқылы мынау новый программа ашқан, мынау қайтадан бизнес ашқанға кірсе екен деймін да мен. Соларға қатысса екен деген ниет қой сізде, иә? Иә, иә. Рахмет, түсінікті сұрағыңыз. Бұған не дейсіздер? Бұған енді бір жылдар шынымен де барлығымыз жаппай несие алып, соң төлеу жағын ойламай. Жалпы біріншіден қара тізімге қара тізім деген, чёрный список деген негізі заңда ондай түсінік жоқ ондай. Ол дегеніміз қарапайым халық осылай сөз үйреніп қалған ғой. Кредиттік бюролар туралы заң бар. Өйткені банктегілер солай түсіндіреді ғой. Сол заң бойынша бұл егерде қарыз алушы өзінің міндеттерін орындамайтын болса банк шарты бойынша, онда оның кредиттік тарихы бұзылады. Мысалға кейбір адамдар ойлайды, мысалы жылстройдан мысалға алса, ертен Казкоммерцбанк мысалы көрмейді деп ойлайды. Бірақ та ол дұрыс емес. Ол база дейміз ғой, ол база бәріне ортақ. Мысалға жылстройда істеген нәрсенің барлығын, мысалға сіз Казкоммерцбанкқа баратын болсаңыз кредит алуға, Казкоммерц бәрін көріп тұрады. Сондықтан бұл қаржымен байланысты дүниенің барлығының түпкі базасы бір дейсіз ғой. Барлығы бір. Сондықтан бұл ақпарат заң бойынша 10 жылға дейін сақталатын болды. Ал енді осы бағдарламаға неге кірмейді деген ол басқа сұрақ. Бұл бағдарламаның мен жаңа нақты айтқанда осы 7-20-25 бағдарламасын
талаптарын түпкілікті біз әлі білмейміз. Олардың барлығы әлі айқындалған жоқ. Сондықтан осы бағдарлама бойынша осылай жалпақ сөзбен айтқанда қара тізімдегі қарыз алушылар кіре ме, кіре алмай ма деген ол сұраққа қазір кезде біз жауап бере алмаймыз. Несиелік тарихы жаңағындай нашар болса, төлемеген жағдайлар болса, оны қайта бір қарастыру жағы бар шығар енді? Мен айтып отырмын, одан кейін несие ала алмай қалам деп қорқыныш болмау керек. Бұл ақпарат, тек қана егерде банк немесе кредиттік бюро бұл адам туралы, қарыз алушы туралы дұрыс емес ақпарат егер енгізетін болса бұл базаға, тек қана сол кезде ғана заң бойынша ондай нелер ақпарат қайта нету керек, түзетілу керек, қарастырылу керек, ал басқа жағдайларда ондай қарастырылмаған заң бойынша. Енді баспана алу бойынша қазір нәтижелі жұмыс жасап жатқан бағдарламалардың бірі Нұрлы жер. Осы төңірегінде, осы бағдарлама төңірегінде айтып отырсаң. Енді Нұрлы жер бағдарламасын мен бұғанға дейінде бірнеше рет осындай тікелей эфирға шығып түсініктеме жұмыстарын жүргіздік. Енді жаңағы кісінің сұрағына байланысты. Мысалы, әрбір банктің жаңағы ол қай банктен алса да ол несиені жабу керек. Уақытында жіберген шығар, уақытында жаба алмай, енді бірталай уақыттарға дейін жаба алған жоқ, қазір жауып тастаған болатын болса, біздің банктің талаптары бойынша жарты жылдан кейін, егер жарты жылдың жауапқаннан кейін, жарты жыл өткеннен кейін, біз ондай бізге келген азаматтардың кредиттік несиелік немелерін қабылдай аламыз. Ешқандай оған біздің әр банктің өмір бақиға деген ондай ұғым жоқ. Ол әр банктың талабы әртүрлі. Кейбір банктер болады 7 жылға дейін ол кісілерге несие бермейді, кейбір банктер 5 жылға дейін. Ал біздің банк, өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік банк болғандықтан, сіз жаңағы өзіңіз жаппай жүрген несиеңіз жапқаннан кейін, 6 ай өткеннен кейін біз ары қарай ол азаматтың құжатымен жұмыс жасап несие беруге мүмкіндіктері бар. Міне, сұраққа толық жауап бердік деген ойдамыз. Нақты осы баспана мәселесіне қатысты болатын болса, тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне келем, үй алам деген болса, міндетті түрде жаңағы несиесін жапқаннан кейін, 6 айдан кейін келіп, өтінішін білдіре алады, яғни барлық бағдарламаға қатыса алады, қымбатты көрермен. Енді одан кейін міне мемлекет тарапынан жасалып отырған қамқорлық. Біріншіден, егер сіз жаңағыдай кредиттік тарихыңыз бола тұрып, сіз егер 3 жыл жинақтап келген болсаңыз, 3 жыл жинақтап, жаңа сумаңыздың жарысын жинақтап, ары қарай алатын болсаңыз, сізге сіздің подтверждение платежеспособности, сіздің төлем қабілетіңізді банк тексермейді. Сіз несие алатын уақытта жұмыс жасап жатсаңыз болды. Өйткені сіз алдыңғы 3 жылда өзіңіздің қаржылық мәдениетіңізді көрсеттіңіз. Өйткені сіз 3 жыл бойына жинақтап келдіңіз. Енді екінші жасалып отырған жағдай. Сіз жаңағы 3 жыл жинақтап келіп несие алғаннан кейін сіздің мына банкке жабатын пайызыңызды мемлекет қайтарып беріп отырады сізге. Айтайық, мысалы, сіз алдың бұғанға дейін сіздің 100 мың теңге неменеңіз болды, табысыңыз болды. Одан 10 пайызын сіздің пенсия қорына, 10 пайызы сіздің әгі салық неменесі салынған. Сол сіздің жаңа салық салатын базадан сіздің жаңағы банкке төлеген пайызыңызды алып тастайды. Айтайық, енді сіз бұғанға дейін қолыңызға 81 мың теңге алып жүрген болсаңыз, бізден кредит алғаннан, бізден несие алғаннан кейін жаңағыдай 3 жыл жинақтап келіп несие алсаңыз, сіздің жаңағы 4 мың теңге төлейтін банкке процентіңіз сізге қайтып береді. Сіздің зарплатаңыз енді қолыңызға сіз еңбекақыңызды 85 мың алатын болсыз. 81 мың 85. 3 жыл жинақтап салып салғандардың ие. Енді одан кейінгі бір қамқор. Өйткені бұны да ашып айтпасақ ертең қателесіп, мысалы, 3 жыл жинақтап келгеннен кейінгі. Одан кейінгі бір жасалып отырған қамқорлық. Сіздің жыл бойына жинақтап келген сумаңыздың 200 минимальный расчетный показатель көрсеткіштік төменгі көрсеткіштік есепке дейін сізге мемлекет тарапынан 20% сыйақы төленеді. Енді қалап отырсаңыз, сіз 453 мың былтырғы жылғы мысалы мемлекеттік 200% төменгі көрсеткіштік есеп болса, соған
біздің әрбір неменеміз, клиентіміз 90800 теңге мемлекеттік сыйақы қалды. Енді қарасаңыз, мемлекет тарапынан кім талпынып өзі осындай үйімен өзім қамтамасыз етем деген адамдардың арасында осындай жағдайлар жасалып отыр. Және де бұл үйлерге қол жеткізуде бізде түгел қазір жаңа баспана кезет сайты арқылы өзіңіз заявка бересіз, өзіңіз ары қарай бақылау жасап отырасыз. Өткен өтпегеніңіз барлығы бұл жерде адам факторы жоқ. Барлығы программа арқылы жүзеге асырылады. Автоматты түрде программа арқылы жүзеге асырылады. Өзіңіз айтып өткен, ол айтып өткен жаңағы 3 жыл салынғандарға қайта жаңағы пайызбен өздеріне қайтарылады деп жатсыз. Бұны қалай қадағалайды? Мысалы, осы күнге дейін сіздерде алмадым деген бір арыз шағым ондай түскен жоқ па? Маған келген жоқ па? Жаңағы автоматты түрде болған соң мүмкін мен ілінбей қалдым дегендер. Енді осындай бар. Бұл бізде қазір енді мемлекет басшысының саясаты бар ғой, цифрлық Қазақстан деп атырмыз ғой, соған байланысты біз қазір кез келген клиенттің барлығына жеке кабинет ашып, сол жеке кабинет арқылы жұмыс жасап. Енді ол бір күннің шаруасы емес, елбасы да атап айтты ғой, бұнымен біз барлығымыз жұмыс жасауымыз керек. Қазір бізде, қазір барлық көрсететін мына услуга дейміз ғой, қызметтің барлығын, 70%-ға дейін осы интернет жүйесіне шығару жөнінде жұмыс жүріп жатыр. Енді бұл дегеніңіз, қазір сіздің ай сайын сіз банкке кеп толтырмай-ақ өзіңіздің жеке кабинетіңіз арқылы өзіңіздің жібере алмай жатқандары көп әлі де болса. Біз үйрету жұмыстарынан алып қазір сіздің айтып отырған дүниеңізді жоқ, біз бұндайды естімедік, білмедік деп елең ете қалатын көрермендер де болуы мүмкін. Сондықтан сұрап жатқаным ғой жаңағы. Қалай қадағалайды, қалай біледі, бұған іліндім ба, ілінбедім ба, қосылып жатыр ма, қосылмай жатыр ма, бұл қосылған ақша қайдан келіп жатыр деген мүмкін түсініксіз жағдайларда. Енді оны жаңағыдай интернет жүйесінен көре алмайтын болса, бізге келеді, өзінің счетынан выписка алады, выпискада барлығы көрсетіледі, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңағыдай біздегі риза емес, көңіл толмайтын адамдар бар, олар келіп айтып жатады, мен міне бәлем барлығын жинап едім, мен өткізбедім. Кейбіреу келіп таза мойындап жатады, мен осыдан 14 жыл ашып едім, ішіне бір 10 мыңнан басқа ақша салмап едім деп. Қазір біз сол кісілердің барлығымен жұмыс жасап жатырмыз. Мысалы, біздің өзіміздің базада бар клиенттердің жаңағыдай толтырылмаған, бәленбай жылға дейін толтырылмай келген азаматтардың барлығына жаңағыдай телефонмен хабарласып, қазіргі смспен жіберіп, барлық жағынан банк өз жағынан жұмыс жасап жатыр. Бірақ көрдіңіз бе, қазір мынандай жағдай бар. Базадағы көптеген жаңағы мына телефондары не актуальны, ауыстырылып кеткен. Жаңағы олардың жасаған бізбен келісім шартында көрсетілген, егер сіздің қандай да бір тұратын болса, сіз тұратын жеріңіз, тұрғылықты мекеніңіз, байланыс неменеңіз өзгеретін болса, үш күннің ішінде банк сіз хабардар етуіңіз керек деген ол қаралған, барлығы жазылған. Түсінікті, сөзіңіз аузыңызда. Тағы бір көрермен сұрағын тыңдап көрейін. Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Сұрағыңыз. Егер жылдық болатын болса, ол 25 жылда 75% болар еді. Соны қалай мен түсінбейсіз? 7% дегеніміз жылдық пайызы ма дейді? Жылдық, мен жаңа айтып кеткенмін. 25%-ға есептес. Не түсініксіз болып тұр сонда? 75% болады. Сонда 1 миллион алатын болса, онда 2 миллион 700 қайтару керек е сонда. Қандай тиімділігі бар деп тұрсыз ба? Сұрағыңызды түсінбей жатырмыз. Бұл жағына не дейсіздер енді? Бұл енді сұрағыңыз, енді жауап беруге тұрсайым. Қазір кезде мен жаңа айтып кеткенде бағана, қазір кезде сіз ипотекалық қарызды алам десеңіз, екінші деңгейлі банктерге барсаңыз, 14-16% алатын боласыз. Нұрлы жер бойынша қанша пайыз сонда? 5%. Оның барлығы жылдық пайыз мөлшерлеме ол. Жылына 7%-дан.
Яғни 25 жыл бойынша 25 жыл бойы 7 жыл сайын 7% есептелініп тұрады бұл пайыз. Өйткені бұл барлық қазір кезде тек қана ипотекалық қарыздар емес, потребительский кредит дейді ғой, олардың да барлығы, бүкіл кредиттердің барлығы ол осы сыйақыны есептеген кезде ол жылдық пайызбен есептелінетін болады. Бірақ шынымен де біраз түсініксіздеу болды, енді біз бірақ барынша жауап беруге тырыстық. Енді 5% деп айтып қалдыңыз нұрлы жер бағдарламасын, өзге де тиімді тұстарын, нәтижесін бойынша қазіргі мемлекеттің қаржысымен салынып жатқан үйлерде алғашқы жарна 30%, ары қарайғы сіздің алған несиеңіздің құны 5%-мен қайтаруға тура келеді. Енді бұл жерде былай ғой, сіздерде мысалы 30% жаңа біздің банктің, өздеріңіз білесіздер, жинақтау арқылы қол жеткізу, сондықтан мына жерде сіздерге талап білдірген азаматтардың бәріне жағдай жасалып отырғаны 30% алғашқы жарнаны құйғаннан кейін сізге ары қарай уақыт беріледі. 3 жылдың ішінде, 5 жылдың ішінде жаңағы сіздің кредитке құйып жатқан ақшаңыздың жартысы өзіңіздің депозиттік счетыңызды толтыруға кетеді. Соны 50%-ға толтыру үшін. Енді былай мысал келтіретін болсақ, сіздің ай сайынғы төлеміңіз 50 мың болатын болса, соның 28 мыңы сіздің жаңағы жеке өзіңіздің депозиттік счетыңызды толтыруға кетіп отырады. 30% банктің несие жаңағы пайызын жауып отырасыз. Сонда сіз 3 жылдың ішінде 30% бірден құйса да болады, мейлі жаңағы жинаған ақшасы жинақтау арқылы да болады. Бұл жерде солай. Сонан кейін жаңағы 3 жыл жинайсыз ба, 5 жыл жинақтайсыз ба, ол өзіңіздің мүмкіндігіңізге байланысты. 3 жыл 5 жыл жинақтағаннан кейін сіздің жаңағы жинақтаған 50%-ыңыз алған несиеңіздің жартысын жабады да, қалған жартысын ары қарайғы уақытқа сіз 9 жылға дейін, 6 жылға дейін, енді оны өзіңіздің төлем қабілетіңізге байланысты банк реттеп береді. Бұл жерде ешқандай сізге сіз осы не қылсаңыз да осындай срокқа аласыз деген немене ұғым жоқ. Бұл жерде де жаңағы 3 жылдан бастап 25 жылға дейін есептеліп, уақытын бөліп сіздің қолыңызда. Осы бағдарламаға жүгінгендер көп қой? Көп, қазіргі күнге. Қай уақытқа дейін жалғасады? Енді бұл 22 жылға дейін қазіргі қабылданған президенттің, біздің елбасының осы бағдарлама 2022 жылға дейін. Осы бағдарлама бойынша биыл қанша тұрғын үй салынады? Биыл бізде Талдықорғанның қаласында 2 тұрғын үй пайдалануға беріледі. Қапшағайда міне осы май айында 1 үй тұрғын үй пайдалануға беріліп жатыр. Өтегенде пайдалануға беріледі 1 үй. Енді онан кейінгі қалған 19 жылға как переходящий объектілер ауысып ары қарай өте береді. Өйткені мына түскен қаржы мына жерде револьверный метод қой. Мысалы былтырғы жылы нұрлы жолға бөлінген ақшаны біз биыл қайтадан бюджетке қайтарып беріп жатырмыз. Сол ақша қайтадан жаңа үйлер салынуға қайтадан кетіп жатыр. Былтыр 832 пәтер Алматы облысы бойынша пайдалануға берілді. Мына мемлекеттік бағдарлама бойынша ғана. Рахмет, түсінікті. Тағы бір көрермен сұрағын тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Саламатсыз. Мен мынау жаңа нұрлы жол ипотекаға берілетін үйді білейін дедім. Мысалы менің балам Алматыда жұмыс істейді, Алматыда пропискіде. Егер пропискасы болмаса, қалай алады? Пропискасы болу керек қой, әзірге сол алу үшін ипотекаға дейді. Сол жақтан ба, қаладан? Иә, сол қалада жұмыс істейді, темір жолда. Түсінікті. Қай жерден хабарласып тұрсыз өзіңіз? Мен Қызылорда облысы Ауырған ауданынан хабарластырмын, мамасы болған баламның. Түсінікті сұрағыңыз. Бұл жерде былай, егер мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлер болатын болса, онда Алматы мен Астана қаласында бізде 2 жыл пропискада болу керек деген шектеу бар. Басқа Қазақстанның кез келген қаласында ондай шектеу жоқ. Егер жаңағы Алматыда істеп жүрген бала мына бізден Талдықорғаннан не болмаса Павлодардан не болмаса жаңағы Атырау Ақтаудан алам десе ондай ешқандай шектеу жоқ. Біздің Талдықорғанның Ақтөбеден алып жатқан кісілер бар. Талдықорғанда тұрып Ақтөбеден үй алып жатқан елдер бар. Ал тек Алматы мен Астанаға жаңағыдай мемлекеттік бағдарламамен салынып жатқан елдер. Ал екінші нарыққа мына бірінші нарыққа қазір мына бірінші нарық дейміз ғой, құрылыс компаниялары салып жатқан үйлерге ондай немене шектеу жоқ. Бұл шектеу біздің банк арқылы тек қана мына мемлекеттік бағдарламамен. Ол мемлекеттік бағдарлама местный жергілікті атқарушы органдары ғой, енді
акиматтың ақшасына, солардың облигациясына, шығарған облигациясына салынып атқан ақшалы үйлерде сондай немелер бар. Өте жақсы. Шектеулер бар. Тағы бір көрермен тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Мен келіп отырған 2010-ға да өзімнің сауалымды қойғым келіп отыр. Бірінші тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің маманына өзімнің бір ұсынысымды айтқым келіп отыр. Мысалы, мен жалақы аламын, сол жалақымның белгілі бір мөлшерін мысалы банкпен арнайы келісім шартқа отыру арқылы менің шотымнан өздері автоматты түрде бір мысалы ай сайын 20,000 өздері ұстап отыру мүмкін бе? Осындай бірінші сауалым, екінші сауалым ұлттық банкте келіп отырған маманға Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауында айтқан жаңа бағдарламасы 7-20-25 соған үйі бар азаматтар қатыса ала ма? Сол сұраққа жауап берсе. Түсінікті. Енді бірінші сұраққа мен жауап берейін. Ондай мүмкіндік бар. Сіз өзіңіздің бухгалтерияңызға барып өтініш жазуыңыз керек. Не болмаса сіз қай банктен еңбегі қаласыз, сол банктерде мына карточка жүйесінде длительный поручение дейді, соны оформить етесіз, болды. Оған сіз банкке де келмейсіз, ешқайда да бармайсыз, ақшаңыз өзі түсіп атады шотыңызға. Ал екінші сұрақ бойынша мен жаңа айтып кеттім ғой, осы мен айтқан талаптар қазір кезде белгілі, қалған талаптар егер де үй болатын болса, қанша үй болатын болса, кіре ме кірмей ме бұл бағдарламаға, және қалған талаптар қазір кезде белгісіз. Осы мамырдың осы соңына дейін бұл талаптардың барлығы айқындалып белгілі болу тиіс. Нақты кесіп қазір еш нәрсе айта алмаймыз. Ешкімге айта алмаймыз. Иә, мамыр айына дейін тек күту керек, иә, талаптарын нақты айту үшін. Ол кезде тағы бір хабарға шақыра жатармыз. Нақты міндеттермен танысу үшін. Тағы бір көрерменнің сауалы бар екен. Байланысқа қосайық. Саламатсыз. Саламатсыздар ма? Алло. Сұрағыңыз теледидар дауысын басып қойсаңыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Мен бір сұрағым бар еді. Мына 25 жыл дейді, 25 жылдың ішінде кім бар, кім жоқ? Енді бастым. Сол 25 жылдың ішінде кім бар, кім жоқ? Заңдар өзгеруі мүмкін, адамдар өзгеруі мүмкін. Сол ана кеп жаңа келген адамдар қуып шығармай ма, сол мәселені дұрыстап айтып беріңдерші. Иә, бағдарлам 25 жылда кім бар, кім жоқ дейді. Бірақ та бұл нақты бағдарлама енді іске қосылғаннан кейін ол еш өзгеруі мүмкін бе дейді да, енді үйді алып кіріп алғаннан кейін ертең бізді қуып шықпай ма, тағы бір заңдар шығып деп жатыр ғой енді. Жоқ, енді сіз білетіндей біз құқықтық мемлекетте жұмыс барлығымыз өмір сүреміз, құқықтық заң. Ол дегеніміз, ол дегеніміз, иә, ол дегеніміз сіз егер де осы бағдарлама бойынша осы 25 жылға дейін осындай шарттармен мысалға сіз келісім шарт жасайтын болсаңыз, бұл келісім шарт осы келісім шарт аяқталғанға дейін не болады, действительно дейді ғой, осы қолданыста болады. Ең басты сіз өзіңіздің міндеттемелеріңізді осы шарт бойынша дұрыс орындауыңыз керек. Таныс болуыңыз керек. Таныс болу, дұрыс орындауыңыз керек. Сол кезде ешкім ешқандай оған араша түсіп, бұзып ол шартты односторонний порядке дейді ғой, бір жақты. Олар істей алмайды. Сондықтан оның барлығы ешқандай алаңдамау керек жоқ. Алаңдамау керек. 25 жылға бекітетін болса, нақты шарт бойынша сіз өз өзіңізді қорғай аласыз. Тағы бір көрермен сұрағын тыңдайық. Саламатсыз. Бүгінгі келген қонақтарға екі сауалым бар еді. Бірінші сауалым, батыр ана 8 баласы бар, жас батыр ана Алматы облысы бойынша 32 жаста. Бұл кісіге қандай жеңілдіктер бар? Бірінші сауалым. Екінші сауалым, бұл кісінің өшіретте тұреді Талдықорған қаласында. Үй қашан ала алады? Рахмет сіздерге. Түсінікті, рахмет. Енді бұл тікелей бізге байланысты емес, бізге байланысты емес. Біздікі несиелік тұрғын үй ғой, бұл кісілердікі жергілікті атқарушы органдарға бұл кісінің вопросы. Өйткені бізде ондай программа жоқ. Біз қазір нақты жауап бере алмаймыз. Ол үшін жергілікті әкімшілікке барып, арнайы мамандардан
кеңес алсаңыз болады. Тізімді де қарап береді, қанша уақытта жылжып, қалай жылжып жатқандығын. Ол жағынан бүгінгі мамандар өкінішке орай жауап бере алмайды. Енді Қуандығаға, өздеріңізде дифференциалды төлем жүйесі деген бар, иә? Бұның басқа төлемдерден айырмашылығы қалай? Осы жөнінде сұрақ қойып хабарласқан көрермендерімізде бар еді. Енді дифференциалды төлем дегендеріңіз, бірінші мына қолыңызға график алғаннан бастап, бірінші айдан бастап, сіз негізгі жаңағы қарызыңыз бар ғой, соны жауап бастайсыз. Соған байланысты сіздің негізгі алған сомаңыз азайып отырады да, и ай сайынғы есептелетін несиелік жүйе азайып отырады. Енді альтернативіне неменесі бар, мысалы, аннуитетный платеж дейді. Ол сізге бірақ қана соманы қойып береді. Соны сіз несие басталғаннан, уақыты берілген мерзімден біткенше сол соманы төліп отырасыз. Айырмашылық жоқ қой, ешқандай. Жоқ, айырмашылығы сіз мына жерде, мына дифференцированный платежда бәрібір азырақ төлейсіз, чем аннуитетке қарағанда. Ай сайынғы төлемі, бір ерекшелігі бар. Дифференциалық төлем кезінде сіздің бір алғашқы бастапқы айларда сіздің айлық жаңағы сал нелеріңіз выплаты дейді ғой, ежемесіне ай сайынғы төлемдеріңіз олар аннуитетке қарағанда кішкене үлкенірек болады. Бір ерекшелігі. Түсінікті. Тағы бір көрермен сұрағын тыңдап көрейік, қысқаша жауап берейік. Саламатсыз ба, сұрағыңыз? Саламатсыз ба. Алло. Сұрағыңыз тыңдап тұрмыз, сіз тікелей байланыстасыз, жылдамдатып қойсаңыз сұрақты. Саламатсыздар ма? Менің сұрағым елбасының бағдарламасы бойынша жолдауындағы 7-25-те ана адамның, азаматтардың жас мөлшеріне шектеу бола ма? Бәлемше жасқа, төлемше жасқа деген. Өте орынды. Сонан кейін жаңағы, мысалы мен өзім үкіметтік бюджетті жұмыста емес, ауыл шаруашылығында крестьян хозяйствомын, сол жөнінде мен осы бағдарламаға іліне аламын ба? Рахмет, түсінікті, нақты. Сауалыңыз өте орынды жалпы, да? Бірақ та мен қайталанып кетейін. Бұл барлық талаптардың барлығы қазір талқылануда ұлттық банкімен, басқа да мемлекеттік органдармен, екінші деңгейлі банктермен барлығы талқылану үстінде. Бұл талаптардың барлығы осы айтқан, тағы да қайталанып кетейін, мамырда барлығы белгі болады. Сол кезде осы жетісу телеарнасы бізді қайтадан шақырса, біз оған барынша жауап береміз. Бірақ алдағы бағдарламалар, мысалы, нұрлы жерде жас ерекшелігі шектеу жоқ қой? Жас ерекшелігінде болғанда, мынандай... Бұл алдағы бағдарламаларды ескере отырып жасалатын дүние ғой? 65 жасқа дейін болатын. Қазіргі күнгі міне 12 сәуірден бастап, біздің банкте өзгерістер енгізіп жатыр. Сіздің мына соңғы құятын, алған несиеңіздің соңғы төлемі 70 жасқа дейінгі уақыт созып жатыр. Қазір міне 12 сәуірден бастап осы өзгеріс біздің банкте кіреді. Бұғанға дейін соңғы төлем сіз 65 жасқа толатын уақытта біту керек болатын. Енді біздегі қазір 70 жасқа дейін 12 сәуірден бастап біздің банкте осындай өзгеріс кіргізіп жатыр. Түсінікті, рахмет. Енді хабардың аяқталуына да бірер секундтар қалды. Сондықтан алдағы келе жатқан наурыз мерекесіне біздің жетісу телеарнасының көрермендеріне бір-бір ауыз құттықтауларыңызды білдіріп қойсаңыздар, сонымен хабарды қорытындыласақ. Енді жетісу телеарнасының көрермендеріне уақыттарыңыз бөліп бізді тыңдағандарыңызға қойған сұрақтарыңызға үлкен рахмет айтқым келеді. Мына алдымызда келе жатқан ұлы наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын, басымыз аман болсын, наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Енді еліміздегі барлық халқымыз осы төл мерекемізбен құттықтағым келеді. Барлықтарыңызға бақ береке, отбасына тыныштық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп тілеймін. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Мен де сол тілектерді білдіре отырып, өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамыз. Сол соң ақмол болсын, ағайын.